Қазақстанда атом электр станциясын салуға 6 мемлекет 13 реакторлық жобасын ұсынған. Қазір соның 4-ті іріктелді. Олар МАГАТЭ мен өзіміздің барлық нормативті құқықтық базамыздың сүзгісіне өткен Қытай, Корея, Ресей және Францияның технологиялары. Отанда ғалымдар станцияның қалыпты жұмыс істеуіне қажет талаптарды бағамдап қойған. Айтуларынша, елді электр қуатымен қамтамасыз ететін нысанның жалпы қуаты 2,8 гигаватт, ал бір энергоблоктың сыйымдылығы 1,7 гигаватт болуы керек. 415 реактор жұмыс істеп тұр, соның 200-ден астамы су осындай реакторы. Оның бәрі. Осы 67 жылдың бойында бір рет бір оқиға болған емес. Штаттық режимде жұмыс істеп. АЭС салынар болса, оның құрылысына 8000 адам тартылады. Ал нысан іске қосылғаннан кейін 1400 маман қажет болады. Қазір салада 5000 маман даярланған. Олар елдегі 3 оқу орталығында шетелдік ғалымдардан білім алып жатыр. Айта кетсек, АЭС-ті салу-салмау мәселесі жалпы халықтық референдум арқылы шешіледі. Бүгін үкімет тиісті қаулы қабылдады. Бізде ядролық отын өндірісі толықтай дерлік игерілген. Шағын реакторларды пайдалану тәжірибесі жинақталды. Сондықтан атом энергетикасын дамытудың келесі кезеңіне көшу дұрыс қадам болып табылмақ.